Қазақстандық кәсіпқой боксшы Қанат Исламның кезекті жекпе-жегі шілденің 5-ші күні Алматыда өтеді. Бұл туралы Қазақ Промоушн компаниясының әлеуметтік желідегі парақшасы жариялады. 5-ші шілде күні Алматыда кәсіпқой бокстың нағыз мерекесі болады. Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында қазақстандық былғары қолғап шеберлері әлемнің мықтыларымен жұдырық түйістіреді. Ал кештің басты жекпе-жегінде Қанат Исламның рингке қайта оралуына куәгер боламыз. Жақын арада баспасөз мәслихаты ұйымдастырылады. Сол жерде барлық ақпараттар белгілі болады делінген парақшаның анонсында. Жарнамалық баннерге сенер болсақ, бұл кеште басқа да жерлестеріміз Арман Рысбек, Аблайхан Хусаинов, Руслан Мырсатаев және басқа да боксшылар өнер көрсетеді. Ал енді Қанаттың кездесуі туралы аз да болжам жасап көрейік. Қарсылас кім? Ол жақ әзірге белгісіз. Бір анығы, Қанат кәсіпқой бокста қанша жыл жүргенмен бір тұшымда ауыз толтырып айтарлықтай қарсыласпен шығып көрмеген. Ылғи есімі елге танымал емес боксшылармен рингке шығып жеңіске жетіп келді. Соңғы рет ол 2017 жылдың 42 айында сол кездегі Астана қаласында канадалық Брэндон Кукпен бақсынасып, нокаутпен жеңген еді. 34 жасар боксшымыз қашан танымал былғары қолғап шеберлермен нағыз чемпиондық белбеулер үшін сынға түседі деген сұрақ көпшіліктің көкейінде жүрген анық. Бұған дейінгі жеңістер әрине жақсы. Әрбір кешінде ол көк туымызды көктен желбіретіп келді. Дегенмен, ондай жеңістер айызды қандыра алмас. Гена секілді тыс қаққан саңлақтарды сұлатып жүрсе, ол мүлде бөлек әңгіме. Бірақ есімдері әйгілі емес, қазақ жанкүйерлері түрлерін алғаш көрген боксшыларды шақырып алып, рингте сабаудың әсері көпке бара бермейді. Бұл талабымыз да заңды шығар. Иә, кәсіпқой рингте өнер көрсеткен алғашқы жылдарында ондай спортшылармен шығу заңдылық дедік. Ал енді ше, қашанғы Қанатты біз 2-3 сортты белбеулер үшін өтетін кездесулерден көре бермекпіз. Оның да әлемді бағындырғанын көргіміз келеді. Солай емес пе? Жасы 34-ке келді. Енді бәрі кеш емес пе деген алаңдаулы сұрағымыз да бар. Ал алдағы жекпе-жекке тоқталар болсақ, кештің өтуіне бір айдан сәл ғана артық уақыт бар. Егер Қанат Ислам әлемнің топ деңгейдегі боксшыларының бірімен кездесетін болғанда, ендігі ол барша әлемге жария болар еді. Кемінде 2-3 ай бұрын баспасөз мәслихаттары ұйымдастырылып, кездесу кешін жарнамалау басталып кетуі шарт болған. Ал бір ай қалғанда кездесу өтетінін жариялап, қарсыласты әлі де айтпағанына қарағанда, Қанатты тағы бір мешок боксшы күтіп тұрған секілді. Бұл ретте біз боксшыны еш айыптамаймыз. Қанат Қазақтың маңдайына біткен хас батыры, олимпиаданың жүлдесін алған шебер. Бұл жерде барлық сұрақ оның промоутерлеріне, менеджерлеріне қойылмақшы. Неліктен мұндай болашағы зор боксшыны әлемдік деңгейге көтере алмады? Жалпы, Қанат дегенде неге деген сұрақтар өте көп. Қалай болғанда да жерлесімізге жанкүйерлік таныту біздің міндетіміз. Ал алдағы кездесудегі қарсыласы кім болатындығын алдағы күндері біліп қалармыз. Бұл Қанаттың қарапайым жанкүйерлерінің бірінің жан айқайы деп түсінесіздер. Қоғамның бұл боксшыға қатысты ойы үшін жауап беру менің құзырымда емес. Қазақ батырлары арнасына жазылыңыздар. Бейне материал ұнаған болса, лайк басуды ұмытпаңыздар. Пікір қалдырыңыздар. Бұл біз үшін өте маңызды. Жекпе-жектер әлеміне қош келдіңіздер.